Номері 1-ші дәріс. Тақырыбы: ақпараттық жүйелердің жалпы сипаттамасы, жүйелік тәсілдің категориялық ұғымдары. Тақырыптың негізгі жоспары: 1-ші ақпараттық жүйелердің жалпы сипаттамасы, 2-ші жүйелік тәсілдің категориялық ұғымдары, 3-ші ақпараттық жүйе архитектурасы ұғымы. Ақпараттық жүйелердің жалпы сипаттамасы. Жүйе дегеніміз белгілі бір тұтастыққа ие материалдық немесе ақпараттық объектілердің жиынтығы. Жүйенің құрамы бұл оның бөліктерінің элементтерінің жиынтығы. Ішкі жүйе бұл басқа ірі жүйенің құрамына кіретін жүйе. Әрбір жүйе өзінің ішкі жүйелерінің иерархиясы болып табылады. Жүйелер табиғи және жасанды болады. Табиғи жүйелер бұл табиғаттық жүйелер. Ал жасанды жүйелерді адамдар жасайды. Кейбір жүйелер табиғи және жасанды шыққан бөліктерді біріктіреді. Әр бір жүйенің тұтастық қасиеті бар. Өйткені ол оның бөліктерінің жиынтығында болады және өзінің өмір сүру ортасында жеке функцияны орындайды. Жүйенің бөліктері әрқашан өзара байланысты. Белгілі бір қатынастарда болады. Жүйенің құрылымы бұл жүйенің бөліктері арасында болатын байланыстар жиынтығы. Жүйе бұл белгілі бір ортада өмір сүретін және анықталған тағайындауы бар белгілі бір мақсатқа бағынатын бөліктердің тұтас өзара байланысты жиынтығы. Жүйе қоршаған ортадан салыстырмалы оқшауланған қоршаған ортамен қарым-қатынасы болатын ішкі құрылымға ие. Ақпараттық жүйе белгілі бір практикалық ауқымға ие, айтарлықтай көлемде ақпаратты сақтауға, өңдеуге және жіберуге арналған компьютерлік технология негізінде құрылған жүйе. Ақпаратты жүйелердің жалпы сипаттамасы кең мағынада. Ақпараттық жүйе бұл бағдарламалық кешен. Оның функциялары компьютердің жадында ақпараттың сенімді сақталуын қамтамасыз ету, осы қосымша үшін ерекше ақпаратты түрлендіруді және немесе есептеулерді орындау, пайдаланушыларға ыңғайлы және оңай меңгерілетін интерфейсті ұсыну болып табылады. Ақпараттық жүйе үшін техникалық база, жеке компьютер, жергілікті немесе ғаламдық компьютерлік желі бола алады. Есептеуіш техника дамуының алғашқы кездерінен бастап ақпараттық жүйені қолданудың екі негізгі бағыты қалыптасты. Бірінші, есептеуіш техниканы сандық есептеулерді орындау үшін қолдану. Екіншісі, автоматтандырылған ақпараттық жүйелерде есептеуіш техника құралдарын қолдану. Бүгінгі таңда ақпараттық жүйелерді қолданудың келесі бағыттарын бөлуге болады. Ақпараттық анықтамалық және ақпараттық іздестіру жүйелері, құжат айналымы мен есепке алуды, соның ішінде бухгалтерлік есеп, автоматтандыруды қамтамасыз ететін жүйелер, басқарудың ақпараттық жүйелері, зияткерлік сараптамалық жүйелер, ғылыми зерттеулерді автоматтандыру жүйелері, автоматтандырылған жобалау жүйелері, геоақпараттық жүйелер және тағы басқалар. Ақпараттық жүйелердің негізгі функциялары: ақпарат енгізу, ақпаратты жинау, басқа ақпараттық жүйеден ақпарат алу, ақпаратты өңдеу, атап айтқанда ақпаратты сақтау және іздеу, ақпаратты шығару, адамға көрсету, басқа ақпараттық жүйеге беру. Ақпараттық жүйелердің жіктелуі, архитектура бойынша жіктелуі, таралу дәрежесі бойынша олар мыналарды ажыратады. Жұмыс істелі, немесе жергілікті ақпараттық жүйе. Онда барлық компоненттер, мәліметтер қорын басқару жүйесі, клиент қосымшалар бір компьютерде орналасқан. Таратылған ақпараттық жүйе. Мұнда компоненттер бірнеше компьютерлерге таратылған. Таратылған ақпараттық жүйе өз кезегінде бөлінеді. Файлдық серверлік ақпараттық жүйе, клиент серверлік ақпараттық жүйе. Файлдық серверлік ақпараттық жүйеде мәліметтер қоры файлдық серверде, ал
Мәліметтер қорын басқару жүйесі мен клиенттік қосымшалар жұмыс станцияларында орналасқан. Клиенттік серверлік аппараттық жүйеде мәліметтер қоры мен мәліметтер қорын басқару жүйесі серверде, ал жұмыс станцияларында тек клиенттік қосымшалар орналасқан. Өз кезегінде клиент серверлік серверлер екі буынды және көп буынды болып бөлінеді. Екі буынды ақпараттық жүйеде сілтемелердің тек екі түрі бар. Мәліметтер қоры мен мәліметтер қорын басқару жүйесі орналасқан сервер және клиенттік қосымшалар орналасқан жұмыс станциялары. Клиенттік қосымшалар мәліметтер қорын басқару жүйесіне тікелей қол жеткізеді. Көп буынды аппараттық жүйеде аралық буындар қосылады. Қосымшалар серверлері. Клиенттің қосымшалары мәліметтер қоры қорын басқару жүйесіне тікелей қол жеткізбейді. Олар аралық буындармен өзара әрекеттеседі. Үш буынды архитектуралық қосымшаның типтік мысалы мәліметтер базасын қолданатын заманауи веб қосымшалар. Мұндай қосымшаларда веб шолғышты жұмыс істейтін мәліметтер қорын басқару жүйесі және клиенттік буыннан басқа кемінде бір аралық буын бар. Сәйкес серверлік бағдарламалық қамтамасыз етуі бар веб сервер. Автоматтандыру дәрежесі бойынша жіктелуі. Автоматтандырылған. Автоматтандыру толық аяқталмауы мүмкін ақпараттық жүйелер, яғни қызметкерлердің үнемі араласуы қажет. Автоматты. Автоматтандыру аяқталған ақпараттық жүйелер, яғни персонал араласуы қажет емес, немесе анда-санда қажет болуы мүмкін. Қолмен жұмыс істейтін ақпараттық жүйе компьютерсіз болуы мүмкін емес. Өйткені анықтамалар бойынша ақпараттық жүйеде аппараттық бағдарламалық құралдардың болуы міндетті. Осы тұжырымдаманың арқасында автоматтандырылған ақпараттық жүйе, компьютерлік ақпараттық жүйе және жай ақпараттық жүйе синонимдер болып табылады. Мәліметтерді өңдеу сипаты бойынша жіктелуі. Ақпаратты анықтамалық немесе ақпаратты іздестіру ақпараттық жүйелер. Онда деректерді өңдеудің күрделі алгоритмдері жоқ. Ал жүйенің мақсаты ақпаратты ыңғайлы түрде іздеу және шығару болып табылады. Деректерді өңдейтін ақпараттық жүйе немесе күрделі алгоритмдерді қолдана отырып өңделетін шешуші ақпараттық жүйелер. Мұндай жүйелерге алдымен басқарудың автоматтандырылған жүйелері мен шешімдерді қабылдауды қолдайтын жүйелер жатады. Қолдану аймағына байланысты жіктелуі. Ақпараттық жүйелер белгілі бір пәндік аймақтағы ақпараттық қажеттіліктерді қанағаттандыру үшін құрылғандықтан әрбір пәндік аймақтың қолдану аймағы өзіндік ақпараттық жүйе типіне сәйкес келеді. Барлық осы түрлердің тізімін жасаудың маңызы жоқ, өйткені пәндік облыстардың саны үлкен, бірақ мысал ретінде келесі ақпараттық жүйе түрлерін көрсетуге болады. Экономикалық ақпараттық жүйе – кәсіпорында басқару функцияларын орындауға арналған ақпараттық жүйе. Медициналық ақпараттық жүйе – емдеу немесе емдеу алдын алу мекемесінде пайдалануға арналған ақпараттық жүйе. Географиялық ақпараттық жүйе – кеңістік үйлестірілген деректерді, кеңістік деректер жинауды, сақтауды, өңдеуді, қол жеткізуді, көрсетуді және таратуды қамтамасыз ететін ақпараттық жүйе. Есептерді қамту бойынша жіктелуі. Жеке ақпараттық жүйе бір адамның есептерінің белгілі бір ауқымын шешуге арналған. Топтық ақпараттық жүйе жұмыс тобының немесе бөлімшенің мүшелерінің ақпараттарды ұжымдық пайдалануға бағытталған. Корпоративтік ақпараттық жүйе бүкіл кәсіпорынның емді немесе оның маңызды бөлігінің барлық бизнес процесстерін автоматтандырады. Олардың толық ақпараттық үйлесімділігіне, үзіліссіз және ашықтығына қол жеткізеді. Мұндай жүйелер кейде кәсіпорынның ақпараттық жүйелері және кәсіпорынның кешенді автоматтандыру жүйелері деп аталады. Жүйелік тәсілдің категориялық түсініктері. Жүйелік тәсіл. Осы терминді қолдана отырып, бұрын қабылданған зерттеулердің физикалық, химиялық және тағы басқа бөлуінен айырмашылығы объектіні әртүрлі жағынан зерттеу қажеттілігі баса айтылады.
Жүйе дегеніміз белгілі бір тұтастықты, бірлікті құрайтын, бір-бірімен қарым-қатынаста болатын және байланыста болатын элементтер жиынтығы. Жүйелердің құрылымы мен жұмыс істеуін сипаттайтын негізгі ұғымдарды қарастырайық. Элемент. Элемент деп жүйенің қарапайым бөлінбейтін бөлігі түсіндіріледі. Ішкі жүйе. Жүйені элементтерге бөлу бірден емес. Элементтерден үлкен компоненттер болып табылатын және сонымен бірге тұтас алғанда жүйеден гөрі егжей-тегжейлі болатын ішкі жүйелерге бөлуге болады. Ішкі жүйе атауы мындай бөлік жүйенің қасиеттерін иелену керек екенін көрсетеді. Атап айтқанда тұтастық қасиеті. Құрылымы ұлғым латының структуре, құрылысы, орналасуы, тәртібі мағынасынан шыққан. Құрылым элементтер мен олардың топтарының құрамдас бөліктер ішкі жүйелер арасындағы маңызды қатынастарды көрсетеді. Олар жүйе өзгерген кезде аз өзгереді және жүйе мен оның негізгі қасиеттерінің болуын қамтамасыз етеді. Құрылым бұл элементтер жиынтығы және олардың арасындағы қатынастар. Құрылымды графикалық түрде теориялық көптік сипаттамалар, матрицалар, графтар және құрылымдарды модельдеудің басқа тілдері түрінде ұсынуға болады. Құрылым көбінесе иерархия ретінде ұсынылады. Иерархия бұл компоненттердің маңыздылық деңгейіне қарай реттелуі, көп сатылы мансаптық баспалдақ. Иерархиялық құрылым деңгейлері арасында негізгі деңгей компоненттерінің түйіндерінің неғұрлым жоғары деңгей компоненттерінің біріне қатаң бағыну қатынасы болуы мүмкін. Яғни ағаш түріндегі тәртібі деп аталатын қатынастар. Мұндай иерархиялар күшті немесе ағаш типті иерархиялар деп аталады. Оларды басқару жүйелерін ұсынудың ыңғайлы құралы ететін бірқатар ерекшеліктері бар. Дегенмен бір деңгейлі иерархия шегінде де байланыс болуы мүмкін. Төменгі деңгейдегі бір және де сол түйін бір уақытта жоғары деңгейдің бірнеше түйініне бағынуы мүмкін. Мұндай құрылымдар әлсіз байланысы бар иерархиялық құрылымдар деп аталады. Иерархиялық құрылым деңгейлері арасында қатынастар, қабаттар, ишелондар сияқты күрделі қатынастар болуы мүмкін. Иерархиялық құрылымдардың мысалдары энергетикалық жүйелер, басқарудың автоматтандырылған жүйесі, мемлекеттік аппарат. Байланыс. Байланыс ұғымы элемент ұғымымен қатар жүйенің кез келген анықтамасына кіреді және жүйенің құрылымы мен тұтас қасиеттерінің пайда болуы мен сақталуын қамтамасыз етеді. Бұл ұғым бір мезгілде жүйенің құрылысын, статистикасын және жұмыс істеуін, динамикасын сипаттайды. Байланыс бағытпен, күшпен және сипатпен немесе түрмен сипатталады. Бірінші екі байланыс белгісі бойынша бағытталған және бағытталмаған, күшті және әлсіз. Ал сипаты бойынша бағыну байланыстарына генетикалық, тең құқылы немесе немқұрайлы басқару байланыстарына бөлуге болады. Байланыс қолдану орны бойынша ішкі және сыртқы. Жүйедегі жалпы немесе оның жекеленген ішкі жүйелеріндегі процестердің бағыты бойынша тура және кері бөлуге болады. Нақты жүйелердегі байланыстар бір мезгілде аталған белгілердің бірнеше түрімен сипатталуы мүмкін. Жүйелерде кері байланыс ұғымы маңызды рөл атқарады. Кері байланыс жүйелерінің өзін өзі реттеу мен дамуының, оларды өзгермелі өмір сүру мен жағдайларына бейімдеудің негізі болып табылады. Күй. Бұл жүйенің қазіргі уақытта бар көптеген маңызды қасиеттері. Неғұрлым толық жағдайын анықтауға болады. Егер жағдайды анықтайтын сигма элементтерін немесе компоненттерін функционал блоктарын кірістер екен ескеріп қарастырсақ, онда U басқарушылар және X ұйытқушы бақыланбайтын деп бөлігі болады. Және Z шығыстар T, Epsilon, U және X-қа тәуелді, яғни Z-ті F функциясы арқылы көрсетуге болады. Сонда есептерге байланысты Q, Epsilon, U, Z және Epsilon X, U, Z ретінде анықталуы мүмкін. Мінез құлқы. Егер жүйе
bir күйден екіншісіне ауса алатын болса, мысалы Z1-ден Z2-ге, не Z3-ке ауысатын болса, онда ол мінез құлыққа ие. Бұл ұғымды бір күйден екіншісіне өту заңдылықтары белгісіз болған кезде қолданады. Сонда жүйе қандай да бір мінез құлыққа ие және оның заңдылықтарын анықтайды деп айтады. Жоғарыда енгізілген белгілеуді ескере отырып, мінез құлықты мына функция түрінде көрсетуге болады. Сыртқы орта бұл жүйеге кірмейтін көптеген элементтер, бірақ олардың күйінің өзгеруі жүйенің мінез құлқын өзгертеді. Модель белгілі бір қасиеттер тобын көрсететін жүйенің сипаттамасы. Сипаттаманы тереңдету модельдің детализациясы. Жүйе моделін жасау белгілі бір шарттар ауқымында оның мінез құлқын болжауға мүмкіндік береді. Жүйенің жұмыс істеу моделі. Бұл жүйенің уақыт бойынша күйінің өзгеруін болжайтын модель. Мысалы, натуралық аналогтік электрлік электронды есептеуіш машинадағы машиналық және тағы басқалар. Тепе-теңдік. Бұл жүйенің сыртқы қоздырғыш әсерлердің болмауында немесе тұрақты әсер ету кезінде өз күйін кез келген уақытта сақтау қабілеті. Тұрақтылығы. Жүйенің сыртқы қоздырғыш әсерлерінің ықпалымен осы күйден шығарылғаннан кейін тепе-теңдік күйіне қайтып келу қабілеті түсініледі. Дамыту. Даму процесін зерттеуге, даму және тұрақтылық процестерінің арақатынасына, олардың негізінде жатқан механизмдерді зерттеуге кибернетика және жүйелер теориясына көп көңіл бөлінеді. Даму ұғымы табиғаттағы және қоғамдағы күрделі термодинамикалық және ақпараттық процестерді түсіндіруге көмектеседі. Мақсаты. Үлкен кеңес энциклопедиясында мақсат адамның саналы іс-әрекетінің алдын ала ойластырылған нәтижесі ретінде анықталады. Практикалық қолдануда мақсат бұл ұжымға идеалды ұмтылыстар жолында келесі кезеңнің уақытылы аяқталуын қамтамасыз ететін перспективаларды немесе нақты мүмкіндіктерді көруге мүмкіндік беретін тамаша ұмтылыс. Ақпараттық жүйе архитектурасы ұғымы. Бағдарламалық жүйелердің архитектурасы деп бағдарламалық жүйені ұйымдастыру, жүйені құрайтын құрылымдық элементтерді және олардың интерфейстерін таңдау, бұл элементтердің басқа элементтермен өзара әрекеттесуіндегі мінез құлқы, осы элементтерді ішкі жүйелерге біріктіру, жүйенің логикалық және физикалық ұйымдастырылуын анықтайтын архитектуралық стил, статикалық және динамикалық элементтер, олардың интерфейстері және оларды біріктіру тәсілдерін түсінеміз. Бағдарламалық жүйенің архитектурасы оның құрылымдық және мінез құлық аспектілерін ғана емес, сонымен қатар оны пайдалану және басқа жүйелермен интеграциялау ережелерін, функционалдылығын, өнімділігін, икемділігін, сенімділігін, қайта қолдану мүмкіндігін, толықтығын, экономикалық және технологиялық шектеулерді сондай-ақ пайдаланушы интерфейсінің мәселесін де қамтиды. Бағдарламалық жүйелердің дамуына қарай кәсіпорынның бірыңғай ақпараттық кеңістігін құру мақсатында олардың бір-бірімен интеграциясы үлкен мәнге ие болады. Интеграция архитектураның маңызды элементі болып табылады. Дұрыс және сенімді архитектура құру және бағдарламалық жүйелердің интеграциясын сауатты жобалау үшін осы салалардағы қазіргі заманғы стандарттарды нақты ұстану қажет. Бұларсыз пайдаланушылардың өсіп келе жатқан қажеттіліктерін қанағаттандыра және дамыта алатын архитектураны құру мүмкін емес. Бұл саладағы стандарттардың заң шығарушылары ретінде SEI, WWW, OMG, Java, JCP, IEEE және тағы басқа да халықаралық ұйымдар әрекет етеді.
қорытындылай келе бұл дәрісте анықтамалар, ақпараттық жүйелердің жалпы сипаттамасы, негізгі функциялары, олардың жіктелуі туралы айтылды. Жүйелік тәсілдің категориялық ұғымдары, ақпараттық жүйе архитектурасы ұғымы да айтылды. Дұрыс және сенімді архитектура құру және бағдарламалық жүйелердің интеграциясын сауатты жобалау үшін қазіргі заманғы стандарттарды шығарушы халықаралық ұйымдар туралы да айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары көрсетілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.